Нормальный дискач. Afraid. Отыр, не дейді? Мә, мен қозғалта алады екенмін ғой, мен білген жоқпын онысын. Мен тек қана андай, типа, үзіндісін ғана қарағам. Бір дробовикпен біреуді өлтіріп жатқан. А былай мен білмеймін ештеңе особо. Есікке ғана бара алады екенмін, мә. О! Нормас. Не істеуге? Мен қозғалтады екен ғой, мен. Кеттік, ал, ойна. О! Осыны мен көргем. Иә, иә, нарезкада көріп қалдым бір ең басын ғана. Не деді? Бір нәрсе оқып үлгермедім, жарайды. Какой-то бір не бар екен, генеральный договор ма, типа? Өз атыңды ата дейді. Менің атым, әрине, болады. Қалай, қалай? Мына жерде ағылшынша қалай жазуға болады? А, вот так вот. И, осы жетеді ғой, иә, нормально ғой. Кеттік, окей деген қайда? А, міне, enter. О, күшті жазып қойыпты менің атымды. Қойды, үш раунд дейді. Окей. Ең басында қазір түсіретін, түсіндіретін шығар дейді. Бір шын оқ, екеуі өтірік дейді, пустышка. Не дейді, какой-то бір сен білмейсің дей ма, бір нәрсе дейді, оқып үлгермей жатырмын. Тездігі соншалықты. Короче, нешеу? Бір ғана оқ дұрыс болды, иә? Жарайды. Ой, қой тұр, қой тұр, қой. Да, не, жарайды, қазір көрейік, жарайды, өзімді салшы, өтірік по прикол. Фу, өлтірген жоқ, отыр. Қазір, қазір түсініп алайық, не деп тұр мына жерде. Мына жерде жазып тұр екен шындығымен де. Аха. Егер де өзіме ататын болсам дейді, өзіме ат қалсам, значит, мен келесі ходты беремін деген сөз. Қотыр, нешеу болды ана жерде? Жарайды, рисковать етейік. Бір оқ қана дұрыс. Бітті, жеңіліп қалдым мен, жеңіліп қалдым, керемет. Давай, ат, давай, дайын тұр. Бізде бір ақ қана өмір қалды. Байқа дейді қазір. Ё-моё, қой тұр, қой тұр, қой тұр, подожди, подожди. Қой, үшеуі дұрыс дейді, екеуі қате. Шанс көп бізде, шын айтайын. Иә, иә, понятно, типа оқтап отыр оны. Жарайды, біз ештеңе баса алмаймыз қазір. Менің ойымша, оған ату керек, потому что шанс көп, өйткені бізде үш не патрон бар, екеуі қате. Бізде шанс 75%. Иә, дұрыс айттым, 75%. Окей, қазір самый қиын момент. Егер де ата алмасам. Ё-моё, қазір өлтіреді мені. Қазір өлтіреді. Атпа маған. Пожалуйста, атпа. Смерть. Қазірден бастап және арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. Так, маған шынымен де қызық болып тұр. Ойбай, ойбай, не болып кетті ол? Опа, бір дискачта жүрмін мен, дискотекада жүрмін. Так, қалай жүреді мұнда? А, мышкамен жүре ма мұнда? А, мында мышкамен жүре ма? А, все понятно, клавиатура керек емес екен бұл ойынға. Так, опа-на, иә, вот мен сені білемін мен, брат, мен сені көрдім видеолардан ютубтағы. Так, мында не, атым жазамын ба қазір? Иә, бәсе. Так, давайте, достар, Нұрлан деп жазып қояйық өзіміздің атымызды. Так, Нұр. Так, Л қайда? А, А, Н. Все, болды, Enter басамыз. Мен атым жазылды, мен өз қолымды қойдым. Яғни енді бізді законно өлтіре алады олар. Бізді ресми түрде өлтіруге құқылары бар. Так, екеуі өтірік, біреуі шын да соған қарағанда. Или наоборот па? Онда бүйтеміз, достар, давайте. Ойбай, не болып кетті, достар? Қыз қалай ойнайтынын мен әлі түсінбедім. Так. Так, өзіне ата ма? Ол просто оқтап қойды. А, мен түсінбедім, достар, қызылы шын ба, әлде қарасы шын ба? Мен ойымша, қызыл сияқты шыны, а екі қарасы өтірік. Егер де мен қателеспесем. Ну давайте, достар, дробовикті алайық та, кімге атқызамыз, достар? Дилерға атқызамын. Давайте өзімізге атқызып көрейік. Менің ойымша, атылмау керек деп ойлаймын. Давай, кеттік, ал. Пожалуйста. О, атылған жоқ. О, все, болды. Иә, міне, қарасы шықты, достар, қарасы шықты. Қарасы, значит, атылмайды деген сөз ғой. Все, так, енді давайте оған атқызайық па? Давай, оған атқызайық енді. Давай, брат. Давай. Ема! Все, достар, мен өлемін енді. Блин, достар, ішінде бір патрон қалды шын. Все, атсат мені. Ё-моё, болмады, ну. Все, менде бір жизнь кетіп қалды. Careful дейді, сақ бол дейді. Ё-моё, бұл болмады, достар. А қара, қызылы шын, короче. Я, болды, түсіндім. Короче, үшеуі шын, екеуі өтірік. Ема. Бұнда шанс аз енді, достар. Мен қазір онда оған атқызамын, мен оған. Өзіме атпаймын, қазір мен оған атам. Маған мейлі, мен сені аямаймын, брат. Өйткені сен бана мен аттың. Давайте дилерді атайық мына жолы. Давайте дилерге атам тағы. Мына жол тиеді, точно айтам. Ай! Айттым ғой, тиді. Жап, брат, жап. Все, енді бізге жолымыз болса болды, ең басты. Аш, түрін қарашы, түрі бұзылып кетті ғой мынаның. Бірақ өлмейді екен. Ема! Жолы болып кетті бұның. Бұның жолы болып кетті. Пожалуйста, пожалуйста. О, ебой, бірінші попыткада өтіп кеттік қой. Изи, изи. Өзін атқан несі, қуам анау, мен ату керек еді анау. Нұрлан Винс дейді. Ойын казинодағы, білесіздер ғой, Блэк Джекті. Тура сол сияқты, бірақ, в общем, дилермен қырыламыз ба, атсамыз ба, в общем, сондай бір бәле, дробовикпен бір бірімізді атуымыз керек. И менің қасымда бүгін бізде Мади. Иә, иә, достар, қалайсың, амансыңдар ма? Иә, достар, видеоға сразу лайктарыңды қоюды ұмытпаңдар. Біздер ойынды бастайтын боламыз. Біздер қазір какой-то бір клубтамыз. Дікс, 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 дікс. Короче, қазір дилердің несіне кетіп бара жатырмыз біздер? Ойынына. О. Мінекей, осы дилермен, қорқынышты дилермен біздер қазір бірге бір ойнайтын боламыз. Өте қызықты ойын, сол үшін, достар, видеоны соңына дейін қарауды ұмытпаңыздар. И каналда бірінші рет болып жатқандар болса, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Так, мына жерге қазір өзіміздің атымызды жазамыз. Рома. Так, все, enter. Болды. Қойшы деймін. Мен шыға салайын диско. Дилерде 2, менде 2 дейді ғой. Так, короче, бізде бір патрон істейді, екі патрон істемейді. Түсіндің ғой, Мади, иә? Аха. Короче, қара бізде істемейтін патрондар, ал қызыл бізде істейтін патрондар. Счет бізде 2-де 2. Короче, қазір осы екеумізден қайсымыз өледі, сода 1 хп қалады ғой, в общем. Қазір обычно екеумізде де 2 хп-дан болып тұр. Так, короче, бізге таңдау жасау керек. Не істейміз, Мади? Или дилерді атамыз да. Қайтамыз. Айт. Анаған өзіміз атайық, давай. Өзімізді ойлайсыз. Давай. Давай, давай, көрейік ал, көрейік. Өзіміз ататынбыз, достар, қазір көреміз. Ух, ух, повезло, ема, повезло. Все, енді біздер дилерге ататын боламыз. Походу, дилерді енді точно өлтіретін сияқтымыз енді бұл жолы. Жоқ, дилер да өлмейді, біз өлеміз. Ей, өлді. О. Атасын әлет. Короче, дилерде 1 хп қалды, бізде 2 хп. Біз пока алдыдамыз. Енді дилер шешімді қабылдайтын болады. Ух, ё-моё. Соңғы патронымен не істеп жатыр? Өз-өзін ата салды. Так, бізде 3 патрон атылады, 2 патрон атылмайды. Менің ойымша... А, дилер бастай ма не? Бітті. Ёптігідік, достар, дилер басайын деп жатыр, прикинь. А, жоқ, мен басайды екенмін. Короче, менің ойымша дилерді ойлаймын. Чё там, дилерге ма? Давай. Бірақ өлмейді ғой. Е, может, өзімізге Жоқ, болып қалар қайтадан. Өзімізге көреміз, а, Атшы, өзімізге. атшы, атшы. Кімге? Атшы. Кімге, кімге? Анаған, анаған. Давай, Дилерға. көрейік. Мә, капа, о, жоқ, қарашы. Атылмайды, қара. Айттым ғой, ёптігідік. Ема, достар. Өлмейміз, өлмейміз. Жоқ, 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 өлмейміз, өлмейміз. Өлеміз, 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 өлеміз. Жаспыз. Ох, ёптігідік. Короче, бізді реанимировать етті. Бізде де 1 хп қалды. Ё-моё, айттым ғой, анау оғы жоқ бірінші патронда деп. Короче, бұл жолы енді дилер точно өлетін сияқты деп ойлаймын енді. Атылады бұл жолы. Дома. Өлді. Все, короче, бірінші матчты, бірінші раундты біздер ұттық. Бірінші матч енді оңайырақ болды енді кішкене. Келесі матчтар уже қиындап бастай берді ғой. Кірдік. Так, бастаймыз, достар. Так, есік теуіп кірді какой-то. Мында біреу тұр. Кім екенін білмеймін, темекі шегіп тұр ғой. Не істейміз дальше? Өлең күшті екен, достар. И чё енді, билеп тұра береміз ғой, или чё? Или, а, былайынан басу керек екен ғой, достар. Білмейді екенмін, просто, опа, есік теуіп кірдік. Мәссаған, ал. Подпишите отказ от претензий. А, мында типа қол қой деп тұр ғой, достар, бізге. Так, достар, мында ат қою керек па? Типа enter name деп тұр ғой. Все понятно, достар. Так, атымызды кім деп қоямыз, достар, бүгінгі бөлімде? Так, атымызды, достар, білмеймін. Давайте, достар, рандом қоя салайық. K R G, ой, ё-моё. Так, мынаны кетіруге болмай ма? Короче, все, достар, Дейлин деп қоя салдым, как обычно, андай өзімше, андай ерекше қылып қойған жоқпын. Ал бізде бірінші раунд кеттік ал. Көретін боламыз. Так, бір ататын, екі өтіп патрон тұр, достар, мында бізде. Так. Анау атама не бірінші? Я вставлю патроны в случайном порт-. А, все, понял, достар, мына патрондарды. Достар, ал рисковать етеміз ба, әлде негізі, достар, шанс бізде 75 те 25. Давайте бірінші өзімізден бастаймыз. Ай, ё-моё! Ема, достар, өз өзін өлтіріп қойғансың ғой. Ойлап едім, ана жерде, достар, екі патрон өтірік қой, сондықтан атылмайды деп. Ладно, достар, анау алады. Ладно, атылмайды. Атылмайды, достар. Екінші патрон да өтірік патрон қалды, достар, атылмайтын. И все, достар, болды. Тупо анау ұтып кетті, достар. Ладно, басынан бастаймыз ғой. А, келесі раунд. Так, үш атылатын, екі өтірік, достар. Ладно, бізде әлі шанс бар, достар. Они попадают. Ладно. Өлең күшті екен, достар. Так, бұл жолы атам мен, достар, бұл жолы атам. На! 1-1, достар. Достар, 1-1. Так, ашуланған сияқты ғой мынау деген че-то. Өзіне атады. Өл! Ай, хорош! Все, бірінші раунд ұттық, достар. Бірінші раунд ұттық. Базар жоқ, базар жоқ, достар. Ұтқан болатынбыз. Дейлин побеждает! Иә.